24 наурыз күні Маңғыстау облысы Ақтау қаласында қанды оқиға тіркелді. Бірінші мен кірдім, менен кейін участковый кірді. Участковыйдан кейін уже басқалар кірді. Жаным ау, Жәнібек, не болды саған, не болды? Жәнібек есімді күдікті 7, 9 және 12 жастағы балаларын аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталуда. Бірге ойнап, бірге жүрген бала ғой. Кеше жағдайды естідік, естігенде бәріміз жағамыз толды ғой. Ең жоғарғы күнәнің күнәсі адам өлтіру деп. Балдары да хиджап киіп жүретін еді ғой. Бір шөлмек арақпен үш мороженое алып кетті. Естіген. Пусанмен келгенде оған Атырауда учетта тұрған ДРТ болып кетті. Естіртпейме. Жаңа вахабистен деді. Басқа тіндегі адамдар ғой. Үшімен сондай еді. Добрый вахабист. Жылы-жылы сөйлейтін. Мемлекетке қарсы шықпайтын. Вахабист десін. Жерден вахабист десін. Бірақ вахабист емес. Насвай атпайды. Темекі шекпейді. Наркотик шеккенін дей ма бірдеңе деген. Көреміз. Бүгін 19:00-де.